Ұлыбританияда алғаш рет жарық шамдар фестивалі ашылды. Бұл таңғажайып көріністі Лондондағы ең танымал орындармен қатар қарапайым көшелерден де көруге болады. Шара барысында 30-ға тарта өнер туындысы көпшілік назарына ұсынылды. Әлемнің әр бөлігінен жиылған өнерпаздар шаһардағы Вестминстер абаттығы ғимаратына ғажайып бақ орнатып, оның ішіне алып пілді қойған. Фестивальді ұйымдастырушылар мақсатымыз ерекше тың ойларды көпшілікке көрсетіп, 21-ші ғасырдың сурет өнері қаншалықты шексіз екенін дәлелдеу болды дейді.